Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов күрделі жөндеуден өтіп жатқан мектептерді аралады. Қала басшысы алғаш болып Қазбек би атындағы нөмірі 36-шы мектепте жүріп жатқан күрделі жөндеу жұмыстарымен танысты. Білім ошағының іргетасы 1989 жылы қаланған. Қазір мұнда ынтымақ құрылыс компаниясы күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізіп отыр. Қала әкімі жөндеу жұмыстарының сапасын бақылау мақсатында әрі қарай нөмірі 3-ші балалар эстетикалық саз мектебіне барды. Қазіргі таңда мамыр айында басталған күрделі жөндеу жұмыстарының 30% аяқталған. Барлық жұмыстарды мердігер жоспарланған кестеге сәйкес жаңа оқу жылына дейін аяқтауы тиіс. Сонымен қатар тозығы жеткен нөмір 122-ші жалпы орта мектепке де ат басын бұрды. Екі ауысымда білім беріп отырған 620 орында аталмыш мектептің кірпіші 1984 жылы қаланған. Если проекты қаралмаса, сотта беру керек. Сол ақшаға, да, сол ақшаға дұрыстап жасатқызып, құрылысқа беру. Ошибка проектировщика. Полный надо, на какой ущерб это дело, бәрі беру керек, показательно. Аралау барысында әкім мектептердегі күрделі жөндеу жұмыстары кестеге сәйкес жүргізіліп жатқанына көз жеткізді. Басшылық құрамға құрылыстың сапасына аса мән беруді, сондай-ақ жұмыстарды тездетіп, жаңа оқу жылына дейін толығымен аяқтауды тапсырды. Ботагөз Әбжәлел, Саят Асанханов, Нар-Ньюс.